Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін қазақстан тарих пәнінің өтетін сабақтың тақырыбы түркі әлемі қалыптасын бастауы екінші сабақ. Оқушылар естеріңізде болса, өткен сабақта сіздерге айтқан едім, осы тақырып 2 сағатқа берілген. Дәптеріңізді ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып алыңыздар. Зерттеу сұрағы: түркі тілдес халықтардың миграциясы Евразия тарихына қаншалықты әсер етті? Сабақтың мақсаты тарихи оқиғалардың өзара байланысын табу арқылы түрік тілде тайпалардың миграциясын түсіндіресіз де, миграцияның нәтижесін талдайсыздар. Ең алдымен оқушылар Білімлінг сайтын пайдаланып, түркі әлемі қалыптасын басталуына байланысты бейне материал көретін боласыздар. Миграция дегеніміз не? Түркі тілдес халықтардың миграциясының себебі не? Миграцияның Еуразия тарихына әсері қандай болды? Енді осы сұрақтарға жауап берейік. Миграция дегеніміз не? Миграция – адамдардың бір аумақтың шекарасынан өтіп, сол жаңа жерде ұзақ уақытқа немесе бір жолата қоныс тебу процесі. Түркі танушы Лев Гумилев ұлы қоныс аудару этностардың өмір сүруге неғұрлым қолайлы жерлерді іздеп, қолайсыз аймақтардан кетуі деген сипаттама берген. Түркі тілдес халықтар миграциясының себебіне. Біздің заманымыздың бірінші мыңжылдығының орта тұсында ғұндардың солтүстік Монғолиядан Әмударияның төменгі ағысына дейінгі жерлерді басып алуы этногенетикалық құбылыстардың жаңа кезеңі болды. Осы уақыттан бастап түркі, үйсін, қаңлы, қыпшақтардың ұрпақтары жедел араласып, түркі тілі басым тілге айналды. Түркілер миграциясынан кейін қазақ жерінде түрік қағанаты құрылды. Түрік қағанатының территориясы шығыста Алтайдан бастап, батыста Каспий теңізіне дейінгі аралықты алып жатты. Түркілердің Алтай тауларынан Еуразия жеріне қоныс аударуының саяси, экономикалық, демографиялық және мәдени себептері болды. Біріншіден, мал басының көбеюінен жаңа жайылым жерлердің қажеттігі туындады. Екіншіден, түркілер тәуелсіз мемлекет құруды мақсат етті. Үшіншіден, Қазақстанның оңтүстігі арқылы ұлы жібек жолы өтетіндіктен жібек жолына иелік етуге ұмтылды. Төртіншіден, түркілер миграция барысында жергілікті халықпен араласып, тілі, жазуы өзгеріске ұшырады. Діни ғұрыптарында тәңірге, ата-баба аруағына табыну орын алды. Миграцияның Еуразия тарихына әсері қандай болды? Түркілер шығыс пен батыстың керуен жолдарын, тауарлар саудасын бақылауға мүмкіндік алды. Византиямен тікелей жібек саудасын жүргізді. Орта ғасырлардағы маңызды экономикалық үдерістер тікелей ұлы жібек жолы арқылы жүзеге асырылды. Түркілер сол жолдың көп бөлігіне ие болды және жібек саудасынан зор пайда тапты. Оғыздардың Киев Русімен одақтасуы сауда-экономикалық мүдделерден туындады. Киев Русіндегі көпестер үшін шығыс елдерінің бай базарларына жол ашылса, оғыздар үшін Дон, Қара теңіз маңындағы далалар мен мал жайылымдары қажет болды. Миграцияның нәтижесі қандай болды? Тайпа аралық байланыстардың нәтижесінде болашақ түркі ұлттары қалыптасты. Көптеген халықтар ассимиляцияға ұшырап, түр сипатымен тілінде өзгеріс орнады. Оғыздардың құрамында түркі тілдес тайпалармен қатар үнді еуропалық және фин-угор жаңа этностар пайда болды. Моңғол тектес бетпішін басым болды. Қыпшақтардың батысқа жылжуы Еуропа, Венгрия, Болгария халқының этникалық жағына ықпалын тигізді. Оқушылар, бейне материалымызды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Тапсырма. Миграцияның нәтижесіндегі маңызды өзгерістерді анықта. Бірінші, түркі қағанаты құрылды. Саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Екінші,
феодалдық қатынастар орнықты, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Үшінші, қағанның билігі кеңейді, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Төртінші, әскер саны артты, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Бесінші, салық жинау жүйесі орнықты, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Алтыншы, тіл жағынан түркілену үдірісі жүрді, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Жетінші, саяси үстемдік орнатуға ерекше көңіл бөлді, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Сегізінші, ұлы жібек жолына үстемдік орнатты, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдаңыздар. Тоғызыншы, тәңірге, ата-баба, аруағына табыну орын алды, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдап қойыңыздар. Оныншы, қалалар дамып көбейді, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдап қойыңыздар. Онбірінші, тілдік өзгерістер пайда болды, саяси, әскери, экономикалық, мәдени. Дұрыс жауапты таңдап қойыңыздар. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.